Мынаның размерін қараңыздаршы и мыналардың размерлерін қараңыз. Мәссаған, мына аяқтарына қараңыздар, аяқтарын да дұрыс баса алмай жатыр. Баса алмай жатыр дегенде, біртүрлі да, аяқтары қисық па сәл сәл. Не болды? Ей, қай жаққа басып баратсың? Мынау уже қашып бара жатыр бұл жаққа. Ойбай, ойбай, қарама маған олай. Тіркелуді ұмытпаймыз. Егер осы Челсидің күшіктерін өсіп өніп, тәрбие алып жүргендерін тамашалап көріп жүргілеріңіз келсе, тіркеліп қойыңыздар, қолдап, лайк басып, комментарий жазып жүріңіздер. Иә, Челстай еміп еміп ұйықтап қапты. Балапан, түріне қарашы, мәссаған. Мыналарың дәу дәу, мынаның болса кішкентай ақ. Ал қайырлы түн! Барлығымыз осылай шалқайып алып, тамақ жеп, ырза болайық өмірімізге. Қайырлы таң баршаңызға! Алардың бәрі дұрыс нәрсе еміп жатса, анауың дұрыс емес нәрсе еміп жатыр ғой. Жетпей қалған да просто оған.